Динадан туган бала имамдыкка чыга алмайт дегенди эстедим, туурасызбы? Макрух дейт. Макрух дегени нежелательный дейбиз го, башка адал жол менен келген адамдар турат экен, анан чыкпаган абзал. Бирок чыгып койгон болсо намаз эсептелет, жамааттын да намаз эсептелет. Азыр ер жигиттер неге барып сперма тапшырып жатыр? Кайда тапшырып жатыр? Медицинага барып, сатылатканда барып, жыныстык мүшөлөрү барып, контактыга тийүү гана эмес. Жыныс жаны жыныстык нелерин алып, сууларын бир-бирине косуп, бир-бирин жатырына салып берипсе, онда галымдар зина деген. Косулган менен тен деген. Эко мисалы. Ягъни эко болады, некеси бар ерли зайыптын бирөөнүн эти клеткасын алып, бирөөнүн сперматоз уругун алып, косуп, айелине салып берсе, былайча айтканда жасанды жол менен жардам берип жиберүү го. Ал бүтүн эркектикин алып салса, ал зина болуп эсептелинет. Ал одан туулган бала зинадан туулган бала болуп эсептелинет. Сондуктан аны тапшырууга болмайт. Айелдериңизге гана тапшырыңыздар, болду. Айелдерге кандай болот? Саламатсыздар ба дейт. Мен намаз окумайм дейт. Бирок күндө Фатиха, Нас, Ихлас сүрөлөрүн, Кавсар сүрөлөрүн окуймун. Мен сурагым дейт, ай адамга дауыстап сону окууга, мисалы намазды үйдө кандай жерде дауыстап окууга болот, кандай жерде дауыстап окууга болмайт деген сыяктуу. Куранды да үйдө дауыстап окууга болот ма жок, окууга болмайбы, кандай болсо. Айел адам бөтөн ер адам жок жерде үйдө жеке калса, әпке қарын сіңілдерінің ортасында тұра берсе, проблема жоқ дауыстап оқығанда. Өз үшін ғой енді. Ал бөтен еркек болған жерде дауыстап оқымаған дұрыс. Өйткені оның әйелдің ана әуенді дауысы шахуатын оятуы мүмкін басқа еркектің. Ал енді Құранды жаттаған екен, енді тек соған қимылды қосу керек та. Рүкү қимылын, сәжде қимылын соған қосып берсе, жаттаған екен, жартылай дайын екен. Өйткені Аллах Тағала бізге парыз қылған хадисте келеді, қиямет күні ең бірінші неден сұралады десе, Аллах Тағала неден сұрайды десе, ең бірінші парыз намаздардан сұрайды деп. Сондықтан адам өмір бойы ораза ұстап намаз оқымаса, ол ондай әсер бермеуі мүмкін адамға. Пайғамбарымыз намаз діннің тірегі деді, тірек деген мынау. Неге десе, қажылық, зекет, осы бес парыздың ішінде, амалдардың ішінде намаз екен адамды нағыз иманын шыңдап, мұсылманды мұсылман қып көрсетіп, сөйтетін. Сондықтан қиямет күні ең бірінші сұралатынымыз да намаз екен. Сондықтан Фатиха, Ықлас, Нас сүрелерін жаттады ма, енді тұрып, дәретін алып, іс-қимылды қосып жіберіп, ішінен оқып, намазын оқыса, алла көп нәрседен құтылады да қиямет күні. Әйел адамға жалпы Құран оқу іштен оқыған абзал. Жаңа айтып отырмын ғой, жеке отыр. Үйде отырған болса да, үйде намазда ма? Жоқ, іштен оқыған дұрыс намазды. Шариғатта қалай көрсетіліп, солай оқыған дұрыс.